қазақстан шоссе велоспортында рио олимпиадасына екі жолдама жеңіп алды бұл туралы халықаралық велосипедшілер одағы осы спорт түріндегі жарыстарға іріктелген ұлттық олимпиада комитеттерінің тізімін сонымен қатар оған жолдамалатын алатын спортшылар санына арналған квоталарды жариялаған соң белгілі болды олимпиадаға іріктеу жүйесіне сәйкес қазақстан азия турда алты жүз екі ұпай жинап екінші орынға ие болды бұл топтық жарысқа екі адамға және жеке жарыста бір адамға квота құқығын береді топтық сайысқа барлығы жүз қырық төрт велошабондоз қатыса алады олимпиада трассасында жеке сынға қырық спортшы шығады